Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін 9-шы сыныпты әрі қарай жалғастыратын боламыз. Бұл 9-шы сынып Алматы кітап баспасы бойынша алдыңғы 2 сабақта біз қараған болатынбыз. Енді 3-шы сабақтан бастаймыз бүгін. Бұл 3-шы сабақ бізде 80-ші беттен басталады екен. Бұл сабағымыз белгіленген сипаттары бар элементтерді іздеу. Бұл деген сөз біз массивтерді айтқан кезде екі нәрсені ескеру керекпіз. Индекс және элементтер, иә. Элементтер деген элементтердің мәндері немесе. Біз алдыңғы сабақтарда массивті де толық айттық, оны қарап шықсаңыздар болады негізі. Бұл енді мен ары қарай жалғастырамын. Жалпы бұл не үшін қажет? Мысалы, біз бір нәрсені іздейтін болсақ, бір сипатқа байланысты іздейміз, иә. Мысалы, размерлері бойынша мысалы айтайық, адам нері бойларын көрсеткен, адам бойлары бойынша қай орында тұрғанын көрсету керек екен. Мысалы, мына жерде оқушылар арасында ең болмағанда бойы 170 сантиметрге тең бір оқушы табыла ма деген сияқты жазылу керек. Мысалы, бұл жағдайда егер мынанша оқушы болатын болса, осының ішінен ең кем дегенде 170 деген ол мына үшінші орындағысын шығып тұр. Негізі мына алдыңғы сабақты қарайтын болсаңыздар, тура сол сияқты есеп бар еді, мен соны шығарған едім. Мына жерде міне үшінші есепті қарайтын болсаңыздар, сол жерде мен бір сыпыра түсіндіріп өткен болатын. Енді бірінші мысал бойынша қарайық мына жерде. Мына үлкейтейін. 9-шы сыныптағы ұл балалар бойының ұзындығы X12 массив түріне берілген. Оқушылар арасында ең болмағанда бойы 170 сантиметрге тең бір оқушы табыла ма? Егер ондай оқушы бар болса, онда сол оқушының тізімдегі орын индексін тап. Егер ондай оқушылар бірнеше болса, онда ең соңғы оқушының орнын экранға шығар дейді. Бұл жерде мен жаңа бір, енді мына жерде кодтарын көрсеткен, бірақ мен бұл кодтарды қарамас бұрын мен өзім мысалы осындай сияқты есеп болған кезде қалай шығарар едім деп содан бастайын. Өйткені бұның оңай жолдары да бар. Мына жерде бір шам айтқан кезде күрделендіріп жіберген. Ол үшін бітейік. Енді түсінікті ғой, массив дегеніміз ол А дегеніміз мысалы енді бұл жерде X пен ала берейік жарайды. X тең мысалы мынадай 170 сантиметр дейтін болса, мынандай үлкен бір сантиметр ала берейік. Және 170 деп мына жерге түсіндік қой. 170, 173, 190 болсын, және 170 тағы біреу болсын. Мына жерлерде мысалы мынадай бойлар жоқ енді. 123 болсын. 167 болсын дейік. Енді мынандай сантиметрлер бойлар ұзындар болмай ақ қойсын. Және 180, 156 болсын. Жалпы осындай адамдар саны берілген, иә. X дегеніміз бұл осы тізім. Немесе массив, енді біздің жағдайда бұл тізім болып тұр. Егер массив түрінде, яғни array түрінде келтіретін болсаңыздар, ол үшін біз айттық import mass from array import array деп өріп болады. Сол кезде мынау array-дің типін көрсету керек. Біздің жағдайда мынау i integer болғандықтан мынау x-ті қоятын болсақ, тура мынау біздің массивіміз шығарып береді. Массив болғанда кәдімгі array түріндегісі. Енді неге мен кейде былай істеймін және былай істеймін? Бұл жерде енді мынау негізі өзің атауы осылай. Мынау массив. Мынау нағыз массив. Бірақ мына жерде де мен массив деп айтуға болады. Не үшін? Себебі бұл жерде бұл массив, яғни тізімнің ішінде бір типті сақталған. Жалпы бір типті сақталғанда ол екеуі мынау тек қана айнымалы i integer екенін көрсетіп тұрса, мына жерде мына барлығы бүтін сандар екенін көрсетіп тұр. Былайша айтқан кезде пара-пар, егер жұмыс істелуі де бірдей болады. Жақсы. Айталық, бізде мында x деген оқушылардың саны бар, жалпы бойлары. Енді осылардың ішінен мына цикл құрмай жақ бірден осы 170 деген бойы бар ма жоқ па деп көруге болады. Ол былай істеуге болады. Біз енді питонды үйреніп жатқандар болу үшін енді осы тізімдерді үйреніп жатқан кезде индекс деген нәрсе бар. Мысалы x тең индекс деп алатын болсақ және 170 деп алатын болсақ, бұл сізде бірден осы орнын көрсетеді. Міне
1 2 3 4. Мына жерде 4-нчи болуп тур, бирок индексация боюнча ар дайым 0-дан башталат. Сонда дал осы орнунун көрсөтүү үчүн онда осы санга кошу 1 деп алатын болсак, ал кезде 4 чыгат. Бирок айталык, мына жерде мисалы 100 деген нерсе жок го, 100 деген нерсе жок. Ол кезде эгер x индекс 100 деп жазатын болсак, бул жерде кате чыгарып берет, себеби онун ичинен жок дейт да, ондай жок дейт. Ондай арасынан жок табылмат. Сол сияқты мына жерге мына массивті арейді келтіріп а тең мынан жазсаң, яғни бізде а деген кезде массив екен. Дәл осындай сияқты егер 170 іздеп көрейік, бірінші а нүкте индекс 170 деп алатын болсақ, бұл жерде 3, яғни тура мынау сияқты қатесіз орындау үшін осыны басып қосу 1 деп жазу керек. Бірақ айталық осының ішінде 100 бар ма деген сұрақ болатын болса, а индекс дәл осы тізімдегідей қылып жұмыс істейміз де, 100 десек бұл жерде ондай қате шығады бір. Яғни осы x дегеннің ішінде бұлай мәселе не жоқ деген сөз. Егер осының ішінде мысалы бар болса, онда бұлай шыға. Егер оны біз білсек, осының ішінде бар екендігін, бірден бұлай индексін шығаруға болады. Бірақ бұл жағдайда мына жерде есепті қарайтын болсаңыздар, біткен ең егер де бар болса, бірнешеу болса, ең соңғысын шығар дейді. Ал мынау жағдайда 170 біз ең алғашқы бірінші кездескенін ғана шығарады. Яғни мынаны шығарған жоқ. Сол үшін осындай жағдайда біз цикл құру керек болады. Цикл деген кәдімгі іздеп шығу керек. Так, былай түсінікті шығар енді. Енді осының ішіне, мысалы осының ішінен іздеп шығу үшін не істеуге болады? Іздеу үшін цикл құру керек. Біз міндетті түрде осы циклды жүретін болсақ, егер не мына жерде 12 деп айтылған ғой, бірақ мен мына жерде айталық мен білмеймін қанша екенін. Мүмкін 12 ма, мүмкін 10 ба, не 5 ма. Сол үшін мынау массивтермен немесе кәдімгі нелермен жұмыс істеген кезде лен деген нәрсе бар, ұзындығын көрсетеді. Лен деген нәрсе мысалы бірінші жағдай x болатын болса, осы қанша элементтерден саны тұрады? 9 саннан тұрады. Сол сияқты лен мен қарап отырсаңыздар, мынау массивпен де жұмыс істедім, а дегенді алып, өйткені мына жерге мен теңестіріп алдым. Бұл жерде а деп айталатын болсам да, дәл осы лен осы жерде де дұрыс жұмыс істейді. Мен бір уақытта екі нәрсені көрсетіп жатырмын, тізіммен де жұмыс істеуді және индекс массив тізіммен және массивпен жұмыс істеуді көрсетіп жатыр. Енді осының арасынан 170 дегенді нәрсені табу, 170 деген бойы табу керек. Кем дегенде біреу бар ма деп тұр ғой енді. Бұны шығару үшін енді мына есеп бойынша жүре берейік. Бұл жерде былай істейік. Алдымен сіздерге оңай болу үшін сандардың санамасы болатын үшін for i in range осылай len а немесе x деп алсаңыз болады. Енді x деп ала берейік, себебі мына тізім бойынша мен ол үшін мына бір жерде бірден көрсете салайын. X дегенім не, тағы да а деген не, тізім және массив. Мен алдында циклдарды көрсеткен кезде циклдың бірнеше түрі бар, соның ішінде бірінші индекс бойынша жүріп өту, өйткені мына жағдайда біздің индекс бойынша жүріп өту керек. Индекс бойынша деген сөз кәдімгі 0-дан басталады, ол кезде рейнджпен кәдімгі мына ұзындығын көрсетеміз. Мысалы а жағдай x деп ала берейік, шын бірінші тізім негізі екеуі айырмашылығы жоқ ондай қатты. Енді осы индекс, мынау рейндж жазылған кезде бұл әрдайым индексация бойынша жүреді. Индексация деген сөз кәдімгі 0-дан бастап мынау соңына дейін, мына ұзындығы. Мына жерде қарайтын болсаңыздар, рейндж ол бір саннан жазылады, өйткені мына жерде 0 деген сан бар да, бірақ по умолчанию деп айтады. По умолчанию бұл жерде жазылмай кетеді, себебі мынандай бір ғана сан берсе бұл соңғы шегін көрсетеді, 0-дан бастап деген. Енді осы жерде for енді бұл жерде цикл бар, циклдан кейін if тексереміз. If бойынша егер дейміз x-тің мәні дейді да, индексация бойынша i тең қаншаға, 170-ке болса, 170-ке болса айталық біз солардың барлығын экран бетіне шығарайық дейік. Xi-дің бойынша xi және индексін өзін шығарайық деп айтайық. Міне біздің жағдайда екеуі шықты, үшінші орында. Бұл енді индекс бойынша үшінші, ал нағыз орында төртінші, я қосу бір, және мына жерде міне 170-ті екеуі болып тұр. Сонымен бұл жерде не істеу керек? Біздерде оқушылар ең болмағанда 170 сантиметрге, ең болмағанда бойы 170 сантиметрге тең бір оқушы шыға ма дейді. Бұл жерде қалай, негізі есептің өзі де сәл түсініксіздеу қылып шығарған сияқты. Ең болмағанда дегенде бұл жерде негізі
170 сантиметрге тең деп бұл жазу керек пе еді? Өйткені ең болмағанда 170-ке тең дегеніміз ол кем дегенде 170 болатын деп бұл жерде 180 де болып кетуі мүмкін, 190 да болып кетуі мүмкін еді. Енді бұл жерде нағыз 170-ке деп теңестірген екен, соны шығардық мына жерге. Бірақ менің түсінігімде егер бір қарап оқыған кезде бұл 170-ке тең немесе одан үлкен ең кем дегенде дегені мен осылай түсінер едім. Жалпы 170-ке тең немесе жоғары, яғни ең кем дегенде. Егер осылай болатын болса, мына жерде міне бірнешеу шықты. 170-ке тең немесе 170-тен жоғары деген сияқты. Енді бірақ өздеріңіз енді қалай түсінуге, өздеріңіз түсінгендеріңізге байланысты, егер де тең деп алатын болсаңыздар, я мүмкін тең деп алатын болсаңыздар, оның нағыз теңдерін шығарады. Ондай бірнешеу болса, ең соңғы оқушы орнының экранға шығар дейді. Бұл жерде ең соңғы оқушы экран шығар дейтін болса, бізде мысалы тек қана 6 деген шығу керек, мынау шықпау керек еді. Сол үшін осындай сияқты кезде мына принтті бірден асықпау керек, бірден асықпау керек шығаруға. Не үшін? Себебі егер былай тек қана бір ғана элемент санын шығаратын болсақ, негізі мына жерде былай сұрап тұр ғой. Енді негізі мынау айдың өзін ғана сұрап тұр да. Міне бізде енді 3-те 6-та шықты, себебі екеуі де 170 қой. Сол үшін бізде соңғысына дейміз. Осы кезде, осындай сияқты кезде біз міндетті түрде басында бастапқы бір сан мәнін, индексін мәнін немесе минус 1 деп аласыз. Минус 1 деген сөз негізі жоқ деген сан, немесе кәдімгі жоқ, жалпы 0 деп алсақ, 0 деп алуға да дұрыс емес, себебі бұл қай индекс уақытша сақтап отыратын ғой. Енді тура осыны істейміз, бірақ мына жерде мен әрдайым if i нені i-ға теңестіріп отырам. Сол кезде мен есті алатын болсам, мына 6 шығады. Өйткені мынау бірінші 170-ті теңес болса да 3-ке теңестіреді да, кейінгі тағы шықса, а егер де мысалы айтайық, осы сияқты есепте мынау s тең 0 деп қайталап алайық та, немесе минус 1 деп, s тең минус 1 деп осылай алатын болсақ, айталық. Онда міне мынандай жағдайда, мынандай осындай болған кезде арасында егер мысалы 100 деген санды алатын болсақ, біздің жағдайда бұл жерде s алатын болсақ, мына бастапқы мәніміз шықты. Негізі мынау shell-да консольдің жұмыс істеуі сәл ыңғайсыздау болып жатқан шығар. Сол үшін мен жаңадан бір Python файлында осы жерге сақтайын. Осы есеп шығара салайын. Өзім енгізетін деп айтсайын, өйткені мына жерді қарап отырсаңыздар, өзіміз енгізетін ол интегер. Мынаның өзінде негізі оптимизация істелуге болады. Қалай? Бірден тексеру арқылы. Мына жерде екі цикл құрған. Екі цикл деген сөз бірінші айнымалдарды енгізіп алған, екінші жағдайда оны тексеріп шыққан. Және мерге айды әрдайым теңіз. Егер 0 болған кезде p және осы бірден ол массивпен жұмыс істеген. Маңыздылығы, иә, сіз тізіммен де жұмыс істесеңіз де болады, немесе кәдімгідей. Мен айттым, негізі былай жазсаңыздар да болады, егер дәл осы жолмен шығаратын болсаңыздар. Мен көрсете салайын мейлі. From array import array. Негізі мыналардың бәрін мен алдыңғы сабақта түсіндірген болатын. X тең array-дің типін, қандай array екендігін көрсетеміз. Яғни біздің жағдайда integer бүтін сандар. Өзінің алдыңғы мәнді береміз. Бұл жағдайда біз енді 12, мейлі өзімізді беретінде қылайық, input. Сөйтеміз n деген сөз, бұл оқушылардың саны. Сөйтемізді мына жерге алғашқы мәнін істеген және мына индекстің мәнін шығарған. S-ті негізі қолданбаған бәсе. S қолданбаған, S-ті керек емес. Бұл жерде S керек емес. Мен жерде мен бүйтіп жазсам, S керек емес деген мынау деген сөз комментарий, бұл оқымай өтеді. Кәдімгі ол біз ненің ішінде, решетканың ішіндегі ол біздер үшін, код жазушылар үшін түсінікті қылу үшін, да? Бұл оқымайды деген сөз. Одан кейін мынау жағдайда, мен p0 деп жазам. Мынау жағдайда x-тің сиымдылығын көрсеткен, мысалы бізде 0 деп алдын ала беріп қойған, сөйткенде n-ге көбейткен. Бұл деген сөз нөлдік массивтерді шығарып отыр. Print x. Одан кейін осы жерде әрқайсысына for i in range, мына жерде қарап отырсаңыздар 0 деп жазған, енді 0 жазбайық, бірден n деп жазсаңыздар да болады. Сөйтеміз де осы жерде x i элементтеріне мәндерді беріп отырамыз. Бұл жерде не нәрсені ескеру керек? Мысалы, мынандай болған кезде әрбір қатардан беретін деп қалу керек. Бірақ кейде болады, бір жолдағы мәндерді бірден оқу керек болады. Бірақ енді мына жерде қатар бойынша енгізіп отырамыз. Сөйтеді де, одан кейін қайтадан цикл ашады да, бұл жерде for i in range.
Osa n meni qaytalab jürib ötedi, odan keyin sanaydi. If deydi x ning element meni i teng 170 ke bolsa deydi, oning na p degen söz vaqtcha saqtalib otiradigan indeksning numeratsiyasi. Odan keyin nejer bani oqib ötedi. Sitetda if p teng emas 0 bolsa, deydi, teng emas 0, onda ne boladi? Bizge mana printning so'nggi ma'nini chiqaradi da. Aytpese else bundan ichinde men yok deydi. Eğer 0-ge teng bo'lib qolgan jarayda. Men yok degan jarayda. Izdegin topilmadi. Endi onan tura sütib yazsangizlar, endi osini saqtayiq, bu saqtaytin bo'lsak, qaysa birinchi saboq deb ala berdik. Ya, 2-3-chi saboq qildi endi. 9-3-chi saboq. Endi men ulkan sonni birdan bermay qo'yib, 5 qana sonni berayin. Qarab otsangizlar 5 deb berdim, 5 mandir deb chiqardi. Ya'ni 5 nöldik massiv chiqarib berdi. Endi o'sha yerga yengizib berib. 123 bo'lsin, 170 class line. Nanday san bo'lsin, nanday san bo'lsin. Ya'ni nanday san bo'lsin, ya. Shu kezda qarab otsangizlar 1 degan narsa chiqdi. 1 degan so'z ol indeks bo'yicha 0, mana 0 edi, mana 1-chi bo'lib turdi. Negizi mana yer ta print qilib yubordim. Енді айталық, мен 5 санды берін, бірақ оның ішінен ондай мүлден сан жоқ деп айтайық. 100 іздеген табылмады, яғни 170. 170 деген сан табылмады. Мына жерде жазылғаннан кейін мынандай мәндердің несінде көрсетесіз сақта болады, ба x деп бұл кәдімгі біз енгізіліп қойған мәндерді шығарады. Мысалы айтайық. Егер де мен 170 ен айталық, 170-ді бірнешеден шығар, 170 емес, мына жерде бір 5 қойла берейін де. 170, 170, 178, 190, 110, және 170 деп айтайын. Қарап отсаңыздар, бұл жерде 3-еу. Нәрді 3-мен, бірақ біздің есеп бойынша, мына жерде ең соңғысын шығарды, та ең соңғы орналасуы бойынша. Міне 4. Бұл енді түсінікті шығар, мынаны түсінді не бойынша. Енді осыны мен өзім егер шығаратын болсам, мен қалай шығарар едім? Ya bu benim masifte ol maңызлығы емес, бұл енді міндетті түрде массив болу керек. Егер мен массив дейтін болсаңдар, мен мысалы айтайық, енді мынау плар тұра берсін, әзірше плар тұра берсін. Сөйтемін де мына жерге мәндердің тура n бола берсін, бірақ мына циклдің ішіне мен былай жазамын. Мысалы, енді өзіміз беретін болсақ, for енді тура солай ғой, for in range. Бірақ айталық bir qatardan beretin bolsun. Bir qatarda birden sanı bersin. Sol kezde mana n degen kerek emes bolup qaldı bizge. Bul jerde men x degen mänim bar, mine bul jerde bitsek de boladı. X degenni körip tursaŋızlar, jalpı biz bilemiz, ya. Eger a esteringizde bar bolsaq, mana tizimge keltir üçin map bir qatardagını engizetin bolsaq, bulay jazar edik. Bul degen söz bir qatardagı närseni. Biraq osına tura x-ke qaytalap keretin bolsaq, mana kerek emes deyip aytat. Бұл жерде мысалы үшіп жазатын болсақ, мынау мына жердегі a деген мәндерін x-ге теңестіретін болсақ a дегенге. Яғни мынау бізде тізім еді. Былай қарап тұрсаңыздар, бит жазылайын. Type бойынша type деген нәрсе ол типін көрсетеді. Яғни a деп жазатын болсақ, осыдан кейін типі өзгереді x-ге деп алайық. X-ге және сол мәндер x-тің өзі жазылуы бойынша. Және осы жерден мына жерге енді бастапқы p деген мәнін шығарайық. P дегеніміз 0 деп айтайық. Мейлі, енді неге болды. Сөйтіп, осының ішінен оңай жолын бағана айтқандай for мен тексеретін болсақ, айталық біз іздеу керекпіз. Егер сіз білетін болсаңыздар, соның ішінен біз оңай бүйтіп шығара салатын x тең print x индекс деп бірден ішіп шығара салатын едік. X қандай санға 170-ке. Сол кезде бұл бірден шығарып береді. Барлығын болғанда бірінші кездескеннің біріншісін шығарып береді. Мен мыналарды әзірше былай өшіре тұрайыншы. Жалпы айтпағым алғашқысы. Егер біз сол тізімнің ішінде мына жерде қарап отырсаңыздар, мен бастапқы санды бермеймін, мен әртүрлі сандарды беремін. Және пробелмен берілу керек дейді бұлар. Арасында 170 те бар арасында. 170 дейді. Қарап отырсаңдар, бірінші класс бойынша жазды. Міне, бірінші A дегенге жеткізіп алдық, ол листке болды. Кейін array деген классқа өзгерді. Сөйтті де, мынаның ішінен 3-ті табылды. 3 деген сөз 0, 1, 2, 3. Мынау 3-ші элемент бойынша тұр.
Сол сияқты соңынан істеуге де болады. Соңынан дегенім тура мынау жағдайда айтайық та, енді print егер сіздер істеріңізде бар болса, xx минус 1 деп алатын болсаңыздар, бұл соңынан былай бәрін түңкереді да, айналдырып. Сіз де осыны қайтадан индекс дейтін болсаңыз, соңынан бастаймыз дейді. Міне. Енді мен оңайлау санын бере берейін, оны былай істейін. Мысалы, 2-3-тан бірінші 170-ті берейін. 170 емес, енді бастапқыда бір 189, 170 болсын. 1, 2, 3, 4, 5, 6 бола берсін. 6. Және 170, одан кейін 10, 11 болсын. Қарап отсаңыздар, қалай болды? Вот, міне, мына жерде енді сәл түсініксіздеу болып қалды. Неге? Себебі, егер қарап отсаңыздар, мына жерде бұл керісінше жүргенімен, мына жерде керісінше жүргенімен бұл керісінше айналдырып берді да, сөйтті де мына жерге мынау реверс, то есть айналдырды. Бірінші жағдайда мынау 1-0-1 болып тұр мына жерде. Екінші жағдайда мына соңынан санаған кезде 2 болып тұр дейді. Сол үшін осындай сияқты нәрсе болатын болса, сәл дақ күрделі болып кетеді ғой енді. Өйткені бізде мынандай индексті реверспен іздеуге бола ма? По-моему, болмайды. Соңынан бастап іздеуге болмайтын сияқты. Мен есімде қазір нағыз қалмайды, бірақ егер реверс дейтін болсақ негізі шықпайтын шығар. Көре салайын енді. Жалпы өзім үлгерім болу үшін. Я, онда реверс деген нәрсе жоқ, себебі. Сонымен бұл жерде не істеуге болады, егер осындай сияқты қолданатын болса. Енді ол кезде сіз мынандай нәрсе бар да, егер мәнін нөлге теңестірсек деген сияқты. Негізінен күрделі жолмен кетіп қалған сияқтымын. Жалпы, жақсы. Егер де сіз білетін болсаңыздар, мына жерде осындай сан бар екенін және алғашқысын табу үшін осылай істейтін едім. Егер соңынан табу үшін, соңынан орналасуын табу үшін былай істер едіңіздер және осы жерден негізінен қабылданбады. Лен ұзындығы x-тен алып тастаймыз деп алайықшы. Сол кезде керісінше қарай жүреді деген сөз ғой. Жеке-жеке де көрсете салайын мынаны. Оны алғандығы деген. Осы санды әлі берейік та, міне 8, 2, 6 болып тұр дейді да. Так. Өйткені 6 және минус 1 бар еді ғой. Және минус 1. Және минус 1. Так. Бірнеше 1, 2, 1, 1, 1, 1, 170, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, және 170. 0, 11 болып тұр. 12 болды, минус 1 мен 11. Міне, бірінші жағдайда 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 0-ден бастағанда 11 болып тұр, соңынан санап. Сонда мен не істедім? Енді мен бірақ бұл жағдай қай кезде орындалады? Бұл кезде бұл тек қана егер сол сан іздейтін санымыз біз бар екеніне сенімді болсақ. Егер сенімді болмасақ, онда бұл жолмен шықпайтын еді. Иә, оны да ары қарай күрделендіруге болады. Exception деген нәрсе бар. Try or exception деген. Мысалы айтайық, енді бізде қате шығады. Айталық, барлығы нөлмен берейік та, осының ішінде бізде енді жоқ қой бұның ішінде, яғни ондай санымыз жоқ деп көрсетіп тұр. Бұл я түсінікті. Қайталап басқа бірлерді белгісілер, оны түсінік. Нөл деген тек бізде бар. Міне бұндай қате дейді. Сол үшін сіздер енді ондай қазір өтесіздер ма білмеймін, бірақ exception деген нәрсе бар. Try дейміз да, міне try және осын істейді да ұзындығын бәрін. Және except print 0 дей саласыз. Жоқ, табылмады деп. Егер де осы мәндерді беретін болсақ, міне табылмады дейді. Ешқандай қатесіз кетті. Егер де мысалы тура осыны мына жерде 170 деген сандарды істейтін болсақ, мына 170 деген санды. Міне шықты.
Бұл не деген сөз? Try except деген нәрсе, бірінші осы жолмен көреді, егер қате болатын болса, мынау except деген шығарасыз. Енді бұл мен сіздерге сәл күрделі версиясы, бірақ бұл мен сіздерге нені көрсеттім? Жалпы индекстің жұмыс істелу бойынша. Мен негізі осылай жұмыс істері едім. Жарайды, бұл енді array бойынша не жерге дәл солай A десеңіздер де осындай қате емес, себебі A дегеніміз мына типі бойынша. A десеңіздер де дәл осы жұмыс істелінеді. Не былай. Мен осына жұмыс істейді. Егер де табылмайтын болса, онда бірден мына жерде мынандай сандарды бере берейік, оның ішінде табылмағандығын. Табылмады деп шығарып береді. Міне, мыналар керек емес болса, бір өшіресің. То есть, осылай шығарып береді. Және біз соңынан істейтін болсақ, біз айттық, тек қана соңынан болатын болса, A алынған индекс және минус 1. Себебі бізде әрдайым соңынан істеу керек. Сол кезде айталық, енді 170-те бірінші берейік та, осыны бір тексеріп алайық. 8-ші дейді. Мына жерде қарап отырсаңыздар, қате болып қалды, себебі соңынан санаған 8-ші. Сол үшін мына жерде мынандай нәрсе бар. Минимум деп аламыз да. A нүкте индекс 170-ке және өтір осының арасындағы минимум табамыз. А, минимум деген сөз. Я, осының арасында минимум табамыз. Міне. Мысалы, осы санды береміз, соңында 0. Yo, menga qalay qayta bo'ldi. Ya 0-chi bo'lib tur. Endi aytaylik. Ha, biroq bu so'ng reti bo'yicha ketadi ekan. So'ngdan so'ngdan sanaganda. Yaxshi, osilay. Так, sozilib ketdi. Жалпы өздеріңізде жұмыс істеп көріңіздер. Енді жалпы мен көрсеткім келген try exception және индекс бойынша жұмыс істелуінде. Ал енді нағыз басқаша жолмен істейтін болса, онда былай істер едік. Мысалы, мен барлық array-мен де жұмыс істей берейін. Ол кезде мен append-пен жұмыс істеймін. Енді бізде алғашқы мәніміз бар. For in range. Енгізілетін мәніміздің көрсетемін бұл жерде integer екенін. Input. Және осы жерден жүріп өтемін. Сөйтемін да, бізде мән бар, алғашқы n деген 170-ке тең. Енді a деген append-ке істеймін. A деген append-іміз. Мені a дегеніміз бізде тең array index боласасын. A-ға. A емес x деп ала берейік. Енді бұл жерде жол бойынша жіберейік. Жол бойынша. Сөйтеміз да, бұл жерде integer input. Не? Осылай қып. Сөйтіп, осы жерден бірнеше варианттар бар, енді шығару, мысалы, осылай мәндерді шығарып аласыздар. И осы жерде бірден тексере берсеңіздер де болады да, мысалы, i деген ол мәндері бойынша, мысалы айтайық. If дейміз да, немесе бүйтсек те болады, мынаны басқа бір айнымалыға меншіктеу арқылы a деген сөйтеміз де, осыны теңестіріп аламыз. A дегенге инпутқа теңестіреміз. If a тең-тең неге болса, 170-ке болса, осы жерге не істейміз, не жерге бір x деген мәнге салып отырайық. Немесе уақытша сақтап отыратын x деген мәнімізге сақтай берейік, жарайды. X append қылып берейік. X append i-дің мәндерін. Міне болды. Осы жерден шығарамыз. If len x-тің ұзындығы тең-тең 0 болатын болса, табылмады. Print. Print табылмады. Өйткені ұзындығы табылмады болады да. Айтпесе не болады? Ең соңғысын шығару керек болатын болса, мұнда бізге x-тің соңғы минус 1 деп алатын болсақ, соңғы минус 1-ін шығарып береді. Минус 1 дегенім бұл осы элементтер. Оны да қазір көрсетем мына жерде. Енді біз айталық 5 сан, 6 сан деп бере берейік. Енді осы жерде 170 деп алайық. 120, 133, 150, 100-дандай, 107-дандай және 170-ті берейін да, және 1-ді берейін. 4-ші шықты. Бұл 4 деген мынау деген сөз, мынау соңынан санау. Сол сияқты, егер де бір айталық 5-ке берейік те, 1, 1, 1, 1 болатын болса, тағы 1 болса, табылмады деп. Мына жерде оның түсінікті болу үшін мен x-тің мәндерін шығарып отырайын. Біткеннен кейін x-тің мәнін. Енді осы бойынша тексереді. Ұзындығы бойынша.
Мысалы, алты сан беретін болсақ, тура мына жердегі біріншісін берейік, 170-ті берейік. 1 мүмкін тағы 170-ті берейік. 2 3 дейік та, мына жерден 170 беріп, мына жерде мына шықты. Жалпы бізде мына индекстері бойынша 0 2 5-ші, бірақ now x minus 1 деген сөз соңынан санағанда минус 1-ші дейді, яғни осыны шығарып береді. Міне осылай. Осылай шығарсаңыздар да болады. Бұл не істеп тағы бір түсіндіретін болсақ, массивті енгізіп алдым, оның типін көрсеттім, сөйттім де оларды оқып шықтым. Қарап отырсаңыздар, мен тек қана өзіме керектісін ғана енгізіп отырмын мына жерге. Егер a деген бір кез келген санды меншіктейміз де, өзіміз енгіземіз, соны теңестіреміз. Егер тең болса ондай, апельке қосылып отырады. Егер де мына жерде ұзындығы 0 болса, табылмады. Егер табылса, сонда минус 1. Бұл минус 1 деген сөз қалай? Егер де мысалы айтайық, 5 санды берсек те, және оның ішінен тек қана біреу ғана 170 болатын болса, ол бәрібір минус 1 деп, соңынан санағанда минус 1 осысын шығарып береді. 0-ші элемент ол минус 1. Жалпы осы, бұл бірінші код бойынша. Енді, бұл бірінші есептінде ұзаққа түсіндіріп кеттім. Екінші мысалдың программасы, екінші мысал бізде қайсы? Екінші мысал, 9 сыныпта ұл балдардың бойлары ұзындығы x 20 массиві түрінде берілген. Осы сыныпта бой ең ұзын оқушы мен сыныптың ең қысқа оқушының айырмашылығы қаншаға тең дейді. Бұл деген сөз екеуінің арасындағы айырмашылықтары. Бұл да оңай есеппен шығарылады. Негізі ана жерде қарайтын болсаңыздар, сәл күрделендіріп жіберген. Оны мен оңай жолмен былай шығарар едім. Бірінші оңай жолын көрсетейін мына сандарды. Енді сіздерге массивтермен жұмыс істеу керек деп тұр ғой, ол түсінікті ғой. Осындай кезде енді біздің жағдайда x дегеніміз егер біз array екенін көрсететін болсақ, яғни типі бүтін сандар екенін көрсететін болсақ, онда барлығын бірінші алдымен енгізіп алайық. Range деп енгізіп алайық. Бұл жерде мақұл ұзындық. Неге мен негізі n деп былай жазам, мына жерге мысалы n тең int input деп жазсам да болады, мына жерге n деп ше. Бірақ кейде мен көп жаза бермеу үшін өйткені n-ді бір ақ мәрте қолданамын деймін да, одан кейін мына жерге бүйтіп жаза саламын. Мынаны өшіре саламын сөйтіп. Енді осы жерде бізге олардың айырмашылықтарын табу үшін енді біз жазу керекпіз, барлығын енгізіп алу керекпіз. Мен append-пен қолданғанын ұнатамын өзім. Осы жердегі мәндерді int тең input. Дәл осы сияқты мысалы мына жерге a деген бір кез келген санды қоятын болсам, бұл деген сөз былай қойсам да болады, мына жерге a деп. Бірақ мен оны аны қайта-қайта қолдана бермес үшін мен аның орнына мына бірден мынаның ішіне жазсам. Бірден x-терге теңестіріп отырады. Қарап отырсаңыздар, мен алғашқы сиымдылығын көрсеткен жоқпын, қанша тұрған элемент тұрады. Бұл append 0-ден бастап соңынан жалғай береді деген сөз. Енді осы жерде оңай жолы, айырмашылығын табу керек сізге. Максимумның a алынған минимум аны. Бұл осылай a емес x-терді. Бұл осымен ғана шығарылады. Мысал айтайық. Так, мына жерде бізде бір қате. Append-тің ішінде мынанікі жабылады, мынанікі, мынанікі x-тің ішінде. Мына жерде бір жақ шығып кетті. Міне, осылай болатын болса, мысал айтайық, 6 адам бар. Осы жерде мен енді бұл жерде 170 деп айта береді енді, бірақ мен өзіме ыңғайлы үшін былай істеймін. Міне, қарап отырсаңыздар, мынау максимум минимумның айырмашылықтары осылай. Міне, бірден осылай дайын функциямен, максимум минимум деген функциямен шығаруға болады. Бұл жерде осылай. Енді оңай жол деген ғой, максимум минимум дайын функцияларын қолдану арқылы. Бірақ айталық, сіздерге сол максимумның элементтерін санын, яғни қай индексі максимум, қай индексі минимум екенін шығару керек дейтін болса, онда сіздер бітсеңіз болады. Мерде бағана біз айттық, x индекс деген нәрсе бар. Дәл осыған өте пайдалы, себебі элементтердің ішінде бірнеше максимум болуы мүмкін, бірақ ол ең алғашқы кездесетін максимум шығар тауып береді. Және осының орналасуын x максимумды көрсетеді. Және осы жерде максимумның мәнін көрсетейік. Айталық, максимум мәні қанша екендігін. Және осы дәл осылай print x индекс минимумның санын көрсетейік. Минимумның индексін көрсетейік. Және оның элементтің санын көрсетейік, қанша екендігін. Сөйтіп айырмасын шығарайық.
Мысалы енді мен үлкендер санын ала берейін. Айталық бізге енді 10 сан болсын, өзім енгізетін. Мындай сан, мындай енді. Міне, енді 6 өзі басылып кетті. Bir, birinci san bizde maksimum, ütkene biz maksimum dizi avatırmız. Qarap otsaňyzlar, 0, 10 degen söz, bu berilen san, 10 sanına jere berildi. Odan keyin 0, 1. Birinci san bizdeň jagdaýda maksimum. Süýtip sanap geldi de, ekinçi biz körsettik, minimumny körsetip, minimum indeksini körsettik. Mine minimum indeksini körsettik. 8-nji indeks boýunça mäni 6-ga teň. Ekeniň aýyrmasy 435 alyngan 6 degen söz. Jaqsa, endi bu цикл бойынша шығаратын болсақ, енді бұл жерде мынау array деген нәрсені біз бит егер мынау нені қолданбайтын болсақ, айталық мынаны қолданбайтын болсақ, сіздер бірден бит істеп мына жерге мынаны десе, мерге бит жай ғана лист екен көрсете салсаңыздар да болады. Дәл осылай шығара береді. Дәл осы мәндерді алсақ та дәл осылай нәтиже болады. Жалпы айырмашылығы мына жерде көрсеткен дегенде қандай тип екендігін. Сол үшін яки былай жазсаңдар немесе былай жазсаңдар ол айырмашылығы жоқ. Так, енді мынау есеп бойынша максимум минимумды қалай шығарған? Бұл жерде максимум минимумдарын бір мәнге теңестіріп алған, сөйткенде оны екі рет массивпен жүріп өткен. Жақсы, сіз былай шығарсаңыздар да қате емес. Бірақ мен өзім сәл түсініктілеу және оңай жолмен шығарғанды ұнатамын. Ол үшін айталық, осылардың ішінен біз мына функциямен бізге максимум және минимумды қолдануға болмайды деп айтатын болса, айталық бізге ондай сондай шарт берілді. Максимум дайын функциямен қолдануға болмайды. Сіздер өздеріңіз табу керексіз. Ол кезде тұр осылай бересіздер де, мен қайтем. Осындай сияқты мәндерді болған кезде, сіздер бітсеңіздер болады. Тұр, мына жердегі де қылсаңыздар да болады, немесе бір басқа бір айнымалы алсаңыздар да болады. Сол айнымаларын теңестіру арқылы. Мысал бітейік. Мен осындай сияқты есептер кезде басқа бір мәнді берем, минимум деген мәнді берем. Енді айталық, минимум деген сөз бізде менің мақсатым осы минимум табу. Ол үшін минимум деген сөз ең азсан қылып. Сол үшін мен дайын бір алдын ала үлкен санды берем да, осы үлкен санды азайтай бастаймын. Мысалы айтайық, 1 миллиард деген бір санды беретін болсам, және осы мәндерді салыстыратын болсам, кейін келесі сан осылармен салыстырады да, сөйтіп егер аз болса, бірден осыны бір-біріне теңестіретін боламын. Мысалы айтайық, 10-ның 10 дәрежесі деп айтайын. Бұл енді қанша 10 миллиард па? 10 миллиард бір сан береді. Одан кейін максимум деген сан беремін. Сол сияқты ол үлкен сан, бізде үлкен сан болу керек қой. Бірақ негізі кіші санды беремін. Ол үшін 10-ны мына жерде енді былай берейін. Өзі түсінікті болу үшін көбейту 10 деп алайын. Енді осы жерде мен бір сыпыра көрсете салайын. Минимумды және максимумдардың мәндерін. Так. Енді осыларды мен қалай істеймін? Енді осылардың ішінде максимум минимум табу үшін foreign range. Ұзындығы бойынша бізде мынаның ұзындығы бойынша x len деп алсақ болады. Ұзындығы x len, яғни ұзындықты мен жүреміз. Және осы жерін теңестіреміз. If дейміз, не дейміз? X элементі бойынша. Негізі мына жерде x range деп қолданбайық. Былай істесеңіздер болады. Себебі біз индексін табу керек емеспіз. Біз элементтермен жұмыс істеу керекпіз. Сол үшін бірден x деп алатын болсақ, және i деген мәніміз, бұл жерде i деген ол кез келген элементі, индекс емес. Мен алдында да бір көрсеткен болатын, мына жерде тағы көрсетем. Бұл деген сөз әр қайсысын теңестіреміз. Мысалы, егер y тең неден болса, минимумнан болса, енді біздің минимум үлкен сан ғой, онда минимумның санын i мен алмастырамыз, немесе теңестіреміз. Және сол сияқты if i үлкеніне тең максимумнан болса, онда максимумның мәнін тең i-ға қыламыз. Сөйтеміз да, осы жерде екеуінің, яғни бізде іздегеніміз минимум және максимум, және екінші деп осылардың айырмасы, яғни максимум минимумды алып тастаймыз. Әйтпесе теріс сан шықпайды ғой. Енді біз өзіміз береміз, мысалы айтып 5 санды берейік. 1 алдын ала мен мына жерді орындап отырмын. Мысалы мынандай сан болсын, мынандай және мынандай және мынандай сияқты болсын. Міне, бұл не деген сөз? Мына алғаш қарап отырсаңыздар, 10-ның 10 дәрежесі плюс пен 10-10 дәрежесі. Бірақ қарап отырсаңыздар, мынау біріншісі минимум, екіншісі максимум. Менің мақсатым осы үлкен сандарды, яғни минимумдарды кішірейтіп төмендету,
Ал наны теріс таңбадан, өйткені мен үшін теріс таңба алдым. Келе болады. Есепте, енді есеп мынау бойлар, бойлардың ұзындығы минусқа бармайды ғой, бірақ кейбір есептерде теріс таң, теріс таңдармен де жұмыс істеу керек болып қалады. Сол үшін мен осылай сенім. Сөйтіп мына жерде мен іздеп шықтым. Осыларда керісінше минимум мәндерін теңестірдім. Айталық, мысалы, бірінші 1000 дейді, мынаны шарт қоя тексеріп көрдім. Мынау 1000 неден кіші ғой, сол үшін мынаны санды алмастырады. Ал мынау санды надан үлкен ғой. Сол үшін мынаны максимум деп қарастырып көреді. Енді 12-ні тексереді, сөйтіп тексеріп шығады да, соңында осы екеуін айырмасын шығарады. Бұл енді екінші мысалдың шығару жолы бойынша. Бұл жерде де дәл солай сияқты, бірақ мына жерде x-тің нөлінші мәндерін минимум және несін максимум деп берген. Осылай min, mx және осылай тексеріп шыққанда дәл осылай айырмасын. Негізгі айырмашылық мен үлкен сандарды алдын ала беріп алдым, басқа бір сандарды бердім. Ал бұл жерде минимумда максимумда нөлінші индексімен теңестіріп алдым. Былайша айтқан кезде былай шығарды. Мынау налардың мәнін минимум деген мәнін x-тің нөлінішімен теңестірді. Ал на деген санды x-тің біріншісімен нөлмен тексерді де, сөйтіп ары қарай шығара салды. Дәл осы мәндерді беретін болсақ, мысалы 5, 123, 12, 53, 1, 2, 3, 4 және 35 деп беретін болсақ, сол кезде қарап отырсаңыздар, мынау екеуі де бірдей. Екеуі де бірдей, бұл мына мәнді берді. Енді өздеріңізге қараңыздар, ол қалай ыңғайлы болады, солай шығарғандарыңыз дұрыс. Так, бұл енді екінші есебі, екінші мысал еді көрсеткенім. Үшінші мысал бойынша дейді. BN бір өлшемді массив берілген, 0-ден 100-ге дейін осы массивтегі тақ орнында тұрған жұп элементтерін қосындысын тап дейді. Өте қызықты қып шығарған. Бұл не деген сөз? Мен жерде де көрсетіп қойған, мына қарап отсаңыз былай қып. Бұл ма, бұл емес па? Жалпы есеп түсінікті шығар. Бірнеше мәндер берілген, және осылардың ішінде тақ индексінде тұрған, осы массивтегі тақ орнында тұрған дейді. Тақ орнында тұрған деген сөз, ол индексімен жұмыс істеу керек, орны деген сөз. Және жұп қосындысын дейді. Орнында тұрған тек қана жұп сандарды шығару. Енді бұны бірнеше рет бөліп өту керек, оны түсіндіру үшін. Мен қайта-қайта жаза бермеу үшін мен былай істеймін. Алдымен мысалы, енді мынау мейлі мынау бере береші мейлі. Array дегенде from осы индекс бойынша жұмыс істей берейін. Индекс бойынша болғанда мынау shell бойынша. Array import array деп. Array деп алайын да. Енді A дегенімізге бізге өзіміз беріп қояйық алдын ала мәндерді. Енді оны өздеріңіз берсеңіздер де болады, бірақ мен дайын екендігін көрсетейін алайын. Айталық 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 болсын. Сөйтекті A деген міндір. Міне осы массив, біздің массивіміз. Бұл жерде бітет. Есепті қарап отырсау керек. Осы массивтегі тақ орнында тұрған. Енді тақ орнында тұрған деген екі жолмен қарастырсақ болады. Екі жолмен түсінсек болады. Бірінші жол. Ол біздің не бойынша ма? Мысалы, мынау тақ орнында тұрған мынау ғой, міне 1. Өйткені біз санайтын болсақ, бірінші орында, екінші орында, үшінші орында деп санаймыз, міне. Бірінші орында, екінші орында, үшінші орында, төртінші орында, бесінші орында. Яғни, былай тақпен саналған кездегісі. Бірақ индекс бойынша жүретін болсақ, онда бұл 0-ші болып кетеді ғой. 0-ші, 0-ші, 1-ші деп ше. Былай түсіндірейінші міне. For i in range, for i in range ұзындығы бойынша len a-ға деп алайын да. Және if team i, яғни i деген индекс бөлінген қаншаға 2-ге. Егер бұл тақ сандар іздеп жатырмыз. Егер екеуі бөлініс болса, осылардың барлығын тізіп шығар деп айтайық. Және қайта-қайта ұзын сөз жазбас үшін осылай істеймін. Міне, қарап отырсаңыздар, мынау if i-ымыз дейді 2-ге бөлінген кезде дейді. Бірге болған кезде өзін шығар дейді. Так, не болды? i-ымыз бұл жерден барлығын шығарып берді. Так, қызық екен. 2-ге бөлінген кезде қандай қате бар? Ұзындығымен жүреді,
айымыз екке бөлінді бірге. Мен консольда жоқ, мен ойында да шықпады, консольда қате болып көрсетіп тұр. Сол үшін мына жақтан тура осы осыны көшіріп жасылайын. From array import import array. Енді осы жерде енді мен қайта қайта енгізе бермеймін. B деп ала беріш. B деген массивіміз, бұл n элементтен тұрады. Бұл өзіміз енгізбейтіндей бірден қоя салайын. Бұл деген сөз array енді бүтін сандар деп тұрған шығар бұл жерде. Бүтін сандар скорее. Және тізім. Және осы тізімдерді мен көрсете салайын осының бәрін. 8, 9 және 10. Мен арасында мынандай болды берсін. Міне, осындай сияқты бола берсін, осыны бір рет принт көрсете салайын бұл. То есть бізге мен мына массив берілді және осының мәндері. Енді ол айтады. For i in range len ұзындығы b немесе осы ұзындық дегенді n-ге теңестірсеңіздер де болады, ол не емес, маңыздай алдын ала меншіктеп алсаңыздар да ұзындығы екенін. Сөйтіп мына жерде n деп қойсаңыздар да болады. Сөйтіп бұл жерде айтады. N деген бойынша if дейміз i-ымыз процент 2 тең 0 болса, 0 емес, жұп болса емес, тақ болса, онда бізге айды шығар деп тұр ғой. Айды шығар деп тұр. Хорошо, осылай көрейік, бірақ айымыз ой, а деген жоқ екен. Е, міне мен түсіндім. Мен ай, ай, а жоқ, мен ойлаған дұрыс. Так, мына жерде B еді ғой. Міне, мына жердегі бетіп тұр. Мынау біздің жағдайда 1 деген сөз индекс бойынша жүретін болсақ, қарап отсаңыздар, мына индекс бойынша 0-ден басталды ғой. 0, 1. Мынау бірінші орында тұр дейді. Яғни индекс бойынша бірінші. Бірақ санайтын болсақ, орны бойынша, өйткені біз бірінші орын, екінші орын деп санаймыз ғой, 0-ші орын деп санай алмаймыз ғой. Сол үшін осы жағдайда шарт бойынша 0 деп келтіру керек еді. Түсінікті шығар, мен не үшін былай істегендігін. Сол кезде не болады? Бұл тақ орнында тұрған дейді. Тақ орнында тұрған сөз егер өздеріңізге байланысты қалай дұрыс шығарсаңыздар. Бірақ бұл жерде екі жолмен шығаруға болады деп отырмын ғой. Бірінші жол түсінгендеріңізге байланысты. Мысалы, мынау біз бірінші орында, екінші, үшінші орында деп санаймыз ғой. Ал массив программа ол 0-ші орында деп бастайды. 0-ші, 1-ші. Бірақ 0 деген сөз ол тақ емес, жұп қой. Жалпы 0, 2 деген жұп қой. Сол үшін мен дұрыс менің түсінігім бойынша, адами түсінігім бойынша бұл бірінші орында тұр деп түсіндім. Сол үшін мен мына жұпты жұп бойынша бастадым. Одан кейін жұп элементтерінің санын қосындысын тап деп, осы тақ санын жұп элементтерін деп. Енді қараңыздар, осылардың ішінен менде барлық тақ сандар бар, осы тақ орнында тұрған жұп элементтер деген сөз мына жерде n деп қою керек та, және мәннің өзін тексеру керек. Бұл жерде енді b i ғой, тең не болса, немесе осыларды бөлген кезде 2-ге тең 0 болса, онда алмен өзін шығарайық және осыларда бір с деген мәнді алайық, осыларды қосындысы ретінде. С қосылған тең, ай, с қосылған тең 0-ге. Ай, 0 емес, b-ның несіне, мәніне. Осы кезде бізге print s шығару керек болады негізі. Бірақ қараңыздар, не болды? 0 шықты. Неге? Себебі біз тақ орнында тұрған деген сөз ол бірінші міне 1 қосылғы 1 және 13. Бірақ 1 деген сөз мына шартты қанағаттандырмайды. Өйткені бізде жұп сандар керек. Сол үшін мына жерде мысалы айтайық, мен егер 2 деп жазатын болсам, айтайық осы жерге бір тағы да қойып, тағы да көретін болсам, міне не шықты? Енді бүкіл сандардың жұп сандарының несі шықты. 14 шықты. Енді қараңыздар, 0-ші орында мынау тақ 1, 21, 14. Сонда бірінші санымыз бізде 14. Екіншісі 26. Одан кейін 18. Сөйтті да осы тағы 4-ші 10. Осылардың бәрін қосындысын шығарып берді. Бұл жерде екі шарт қойып отырмыз. Бірінші орны бойынша тексердік. Және не бойынша? Мәндерінің өзін жұп екендігін тексердік. Тақ болса өтіп кетіп жатыр. Және оны S деген қандай да бір басқа бір сумма ретінде алып, соны қосып отырмын.
Өздеріңіз енгізетін болсаңыздар, мынаны бітіп жазбасаңыздар да болады. Ол үшін сіздер бітсеңіз де болады. Яғни екі жолмен көрсетсеңіздер. Біріншісі аппендпен шығарсаңыз да болады. Яғни b тең array индексін көрсетіп алып, және осыған циклге ұзындығын, ол кезде де ұзындық беріп керек болады сіздерге int input. Яғни осы жерден бастап for in range n-ге және осы жерге b append деп берілген мәндерді жазып шығу керек болады. Енгізілетін мәндерді қатар бойынша. Осылай шығару керек, шығаруға болады. Егер дайын, мынау сияқты дайын қолданбайтын болсаңыз. Немесе бағанағы кәдімгі өздеріңізді беріліп қойғанда қалай, мына жерге мынау b деген нәрсеге b деген, мына енді тұр ғой, b деген мәнге мына 0 деп беріп, осыған көбейтеміз n-ді. Енді мына n-ді. Сол кезде мына алдын ала бос орынды беріп қояды да, 0-дік бес сөйтеді да, мына жерге мына мәндерге append-ті қолданбай әрбір индекске жеке-жеке теңестіріп меншіктеп отырады былай. Осылай шығарсаңыздар да болады. Жалпы айтпағым, ол маңыздылығы бұл жақта емес, маңыздылығы мына жерде. Так. Бұл енді бізде екінші есеп, үшінші мысал еді. Нөлден он сандарды, мен бәрін шарттарын қарап өтсеңіздер де болады. Так, бірден біз есептерді қарап көрейік. Мынау бойынша екінші суретте дейді. Мәндерін берген, осылардың ішінде ең суық қаланы және ең жылы қаланы анықта, ауа райы температура 0-ден төмен қалалардың санын анықта дейді. 0-ден сан төмен деген сөз, бұл шарт бойынша бірнеше шартпен шығарылатын еді десе, жалпы 10-ты көрсететін болсам, бұл қалай болады? Қаланың атауы және екі түрлі массив. Негізі екі түрлі массивпен берсе де болады, немесе басқа жолмен де шығаруға болады. Бұл жерде енді баяғы екі түрлі массивпен берген екен. Екі түрлі массив дегенім сөз, біреу қаланың атауларын сақтап отырады индекс бойынша, екінші температураларын сақтап отырады дейді. Енді мен эреймен жұмыс істеп көрсете берейін. Негізі листте осы эрейде осында жұмыс істейді. Айталық, бірінші қалалар дейді да, қалалар дейді. Бұны мен қалалар деп айта берейін. Қалаларды тізіммен жазыпты, хорошо. Екінші температураларына температура деп алам. Температура деген сөз, температура. Осында бір мен эреймен алайын. Енді қарап отырсаңыз, бір жер бір айырмашылық бар. Деп. Бірақ осы жерде егер мен қалаларды да S деп алатын болсам, қалалар типін көрсететін болсам, жалпы type қалалар және print type температура деп көрсететін болсам, type. Мына жерде екеуі екі түрлі нәрсені береді, типтері біреуі лист, біреуі эрей. Енді айтайық, тура осы сияқты қылып келтіруге бола ма деген сұрақ болатын болса, мен айтар едім, бұл жерде қате шығады. Мысалы есептеді. Хотя s деген string ғой біздің жағдайда. Қате шығарып тұр. Себебі s дейтін қолданатын болсаң, онда тізіммен шығару керек. Міне, string қолданатын болсаңыздар, онда тізіммен жұмыс істеу керек дейді. Яғни бұнда s деген жоқ. Бұл мына жерде long бүкіл сандарға байланысты, integer сондай сияқты сандарға байланысты да, бүтін сан, нақты сандар деген сияқты, бөлшек сандар. Сол үшін қалалар тізіммен жұмыс істеу керек, немесе былай лист қоясаңыздар болады. Осы жерге дейін бір анықтап алайық, қалай жұмыс істеу керек екенін. Так, енді бізде айтайық, мына қаланың барлығын беру керек. Бізде қаланы енгізу үшін бізде енді қанша қала бар, мына жерде алдын ала өзіміз қалалардың санын береміз. Бұл қалалар бізде 19 қала болса керек. Енді мен өзіміз беретіндей қылайық, ол үшін n тең int input болсын, иә for in range n-ге дейін дейік. Енді мына жерде бір сұрақ, біз қалай берейік? Бірінші қаланың атауын, кейін жолды берейік па, әлде қала температура деп бергеніміздің қалай? Меніңше бір жылға қала, пробел және температураны көрсеткен дұрыс сияқты. Сол үшін біз, егер естеріңізде бар болса, a тең b деп былай бір жолдан берген кезде integer map деп беретін едік. Осылай сияқты, егер сплитпен беретін едік, иә. Бірақ бұл жағдайда егер екеуі де бүтін сандар болса, немесе өйткені интегерден бүтін сан болса, а егер екеуі тақ сан болатын болса ше, ебой тақ деп ғой, string болатын болса ше, ол кезде map керек емес, бізге мынау керек. Себебі осы арқылы біз бөліп аламыз, a және b-ны бөліп аламыз.
Осы жерден а дегеніміз бізде қала болады да, қала. А т дегеніміз температура болады. Сонда бірақ бұның маңыздылығы не? Екеуі де string жолмен кетеді. Сөйтеміз, егер де қалалар біз алдын ала беріп алдық қой, бұл дегеніміз не? Қалаларды беріп алдық. Сөйтіп бұл жерде қалалар нүкте append қала деп жазсақ болады. Қала деп. Міне, және т нүкте append бірақ мына жерде т деп берсек те, бұл string өткені жоқ. Сол үшін осы жердің өзінде біз integer арқылы конвертация жасау керекпіз. Конвертация деген сөз string жолдардан бүтін санға айналдыру керек. Міне. Осы жерге дейін көрсете салайын жалпы, қалалар дегенде не бар? Және temp деген кезде не бар? Айтқанда мына жерде temp өткені бізде температуралар жиынтығы. Енді үлкен сандарды бермей қояйын, бір 4 санды берейін. Бірінші Алматы 12 градус, Астана минус 12 градус болсын, Шымкент болсын 1 градус, қандай Ақтау болсын, мысалы 10 градус болсын. Сол кезде мені қараңыздар. Мынау бірінші жағдайда, мынау екінші жағдайда. Негізі мен екеуін бірге іздедім, оны бөлек-бөлек жазған дұрыс па еді? Былай деп. Қалалар және темп деп. Yani osları kayıtlayıp verip şayın. Mesela 3 kalanı vereyim. 3 kalanı. Ayrıca ben de barlığını özlerinizde baylan. Sonra yazıp şayın. 3 kalanı da beri vereyim. Almatı bolsın. Mesela 12 gradus Astana bolsın. Minus 12 gradus Jani. Kanday bolsın. Mesela Balkaş bolsın. Balkaş bolsın. Mesela 0 gradus bolsın. Сол кезде мынау Алматы қалалар бойынша, мынау эрей температура бойынша. Енді осылардың ішінен біз айтады, мына жерде екі нәрсе. Ең суық қалан, ең мұздай қалан анықта дейді. Так, бізде ең суық қала бұл. Міне, анықта біз температурасын көрсетпеу керек. Қаланда қалаларын анықтау керек. Біз сол үшін енгізіп болғаннан кейін, мына қалалар тұра берсін. Енгізіп болғаннан кейін қайталап циклмен жүреміз range-ге, n-ге. Қалалар ең суық қаланы анықтау үшін біз немен жүреміз? Температурамен жүреміз. Егер дейміз temp. Жалпы бітсек болады. Мен алдында естеріңізде бар болса максимум минимумды қолдандым ғой. Максимум минимум деген сөз. Бұл біз білеміз, иә, ол орналасу бойынша. Оны бітеміз. Температура индекс деп аламыз да, осы жерде максимум temp деп айтамыз. Бұл нені береді? Бізге мынау осы максимум температураның максимумдығын көрсетеді. Осы температураның ішіндегі және минимумды көрсетеді. Енді біз осылардың мәндерін біліп алдық. Айталық, мына жерге мен былай істейсің, бұл максимум кездегі мәні және мынау деген сөз минимум кездегі мәні деп алайық. Сөйтіп осыларды мен бір сыпыра көрсете салайын. Максимум дегеніміз не? Минимум дегеніміз не? Максимум және минимум деген мәні. Сөйтемін де, осылар қалаларды анықтау үшін енді біз максимум минимумдер индекстері бар ғой, солдан оңай жолы S тең энергия максимумды қоямыз. Және print S тең минимумды қоямыз. Соңында мына екеуінің айырмашылығы ғой жалпы. Максимум алынған минимум айырмашылығы. Мысалы осы қалаларды алай берейік, үш қаланы. Үш, мысалы Алматы айталық 23 градус болсын, Астана минус 12 градус болсын, және Жезқазған мысалы бір 1 градус болсын. Сонда қарап отырсаңыз, S деген жоқ, S деген орнына бізде мынау қалалар еді ғой. Мен жерде қалалар деп жазып отырмын. Қалалар. Қалалар бойынша индексі, өйткені мына жерде бізде индекстерін береді, индекстерін. Қай индексте тұрған біз индексті іздеп отырмыз ғой. Яғни осыларды қайтап берейін. 3 деген сөз мысалы Алматы 23 градус, Астана минус 12 градус, және мысалы Ақтау болсын, Ақтөбе болсын. Ақтөбе мысалы 10 градус бола қойсын. Сол кезде қарап отырсаңыздар, міне мынандай айырмашылық қалай шықты. 0-ші және 1-ші тұр, максимум және минимумдары. Так. Апа, мына жерде бір нәрсе қате шықты. Иә, қандай қате екен? Себебі қате шықты, қандай қате? Минус 1. Бірақ біздің шын мәнінде бұның екеуінің айырмашылығы қате ғой. Өйткені мынау
nöl және бірден айырмашылығын алып тұрды. Сол үшін біздің жағдайда осы температураның не жерге темп деген нәрсені осының максимумның бойынша және температура минимум бойынша анықтау керек еді. Осы қалаларды қайта алып шығасын. Үш қала деп. Алматы 23 градус, Астана минус 2 градус және Ақтау 0 градус бола қойсын. Сол кезде мына екеуінің айырмашылығы 35. Міне бізге шығу қару керек еді. Мынау Алматы максимум. Егер де осы қалалардың атауынан бөлек температурасында көрсету керек болса, жай ғана не жерге темп MX деп алсаңыз, не жерде де тұрып дәл солай темп сол индекс бойынша көрсетеді минимумдық. Сонда енді мен үлкендеу сақ көбірек сан ала берейін. Мысалы бір 6 қаланы алайын. Астана минус 11, Алматы 12, Шымкент 20 градус болсын, Орал минус 12, минус 13 болсын айталық, Өскемен 21 градус болсын, Семей, және соңғы қаламыз болса керек, Семей мысалы 0 градусын болсын. Енді не шықты? Өскемен ең ыстық қаламыз бізде. Міне Өскемен 21. Өйткені мына жерде 4-3 деген максимумдардың элементтерін алып алған екен. Орал минус 13 дейді. Міне осы қалалардың ішінде осы сөйтті де бізде осылар. Ауа райы температура 0-ден төмен қалалардың санын анықтайды. Иә, бұл жерде 0-ден төмен санды қалалардың саны. Ол үшін не істейміз? Ол үшін мына жерде бұл жағдайда осындай сияқты бұл тек қана максимум минимумдармен ғана жұмыс істеген кезде ыңғайлы. Бірақ біздің шарт бойынша ең жылы ең суықты анықтап болғаннан соң міне біз нөлден жоғары нөлден төмен қалалардың санын анықтау керек болып қалады. Сол үшін бұл жерде екеуінің айырмашылығын емес температуралар бізде мынандай қайталап осы кезде цикл жүріп өту керек. Flowing range қалалардың санын анықта дейтін болса бізде тек қана температурамен ғана жүрсек болады. Мысалы айтайық, if не температура айымыз нөлден кіші, өйткені нөлден кіші деген сөз ол суық нөлден төмен деп тұр ғой енді. Осы жерде бір счетчик қоямын, мысалы қандай бір S деген счетчик болсын, немесе C деген счетчик тең нөлге. Сөйтемін де осы жерге S қосылған тең 1, соңында print нөлден төмен қалалар саны. Температурасы ғой енді, температурасы нөлден төмен қалалар саны. Сөйтемін де мына жерге SC деп алам жалпысын. Енді осы қалаларды берейік, 6 қала болсын, айталық Астана болсын, минус 12, Алматы болсын, 12, Шымкент болсын, 20, Орал болсын, минус 13, одан кейін Өскемен болсын. 0-13 деген не? Өскемен не? 21 болсын. Және Семейді минус 1-ге қыласын. Сонда не болды? Максимальный қала Өскемен болды. Біздің жағдайда 21 градус. Және суық қала бізде Астана болды. Екен Орал 0 деген 13 градус ыстық болып кетті. Енді температура 0-ден төмен деген 2 қаламыз бар. Ол Семей және Астана. Осы. Енді мына жерге мынау есеп бойынша түсіндіріп өтейін. Бұл жерде не айырмашылық? Бұл жерде қай айырмашылығы барлығын циклмен көрсетіп өткен, айырма ең ұзын бір циклдың ішімен көрсеткен. Иә, былай да шығаруға болады. Ол үшін мына бәрін мен қайтадан өшірейін де, жалпы түсіндірейін. Бұл бойынша бізде не береді? Массивтермен жұмыс істейтін болсақ, array десе негізі енді мен массивті, яғни array-ді енгізбей-ақ бірден екеуін листпен жұмыс істеймін. Ол үшін листпен жұмыс істейтін болсам, онда бітем. Екі түрлі қала бен, S деген бұл менде қалалар болсын, A деген менде температура болсын, және мен қалалардың санын беремін, және қалалардың санын бергеннен кейін, қалалардың санын беремін, осылар енгізіп шығарамын. Бұл жерде бірінші, егер де осындай сияқты болатын болса, сіздер бірден бітсеңіздер болады, мынаны көрсетесіздер де. Көбейтілген, мысалы, қалалар, не жер, мейлі, қалалар саны беретін болсақ,
Nelerge kalların sanı en ten kalların sanı nelerge en de bir now degen söz bos orındıkı. Jäne jäne mine jerde 0 biremde köbeytilgen en birim. Sebebi temperatura bizde bütün sandar al ne s degenimiz bu kalır string jonun ketedi. Endi üç yerden birden bulay jasasam da bolady. I ütür a i dep sütem da o yerde birden map degen map pen keltirem. Map integer input nerede split bar. Jäne mine jerde bulay mänderin kengestirip aldık. Bul jerde ne istedim? Жалпы ошо жерге бир көрсөтүп салайын. S-ти көрсөтөйүн жана print A-ны көрсөтөйүн. Бул жерде бирден ал мандерди санап отурмун. Мисалы айтайык. 3 каланы берик. 3 кала аргумент 0 at least 1 дейди. А, я, мына жерде n деген санды калтырып кеттим. 3 деген санды берем. Астана 1. Мине Астана 1 инвалид дейди, себеби булай бөлүнбөйдү. А, я. Үткенде мына integer мен берип койдуппа, мына жерде integer Астана деген integer боло албайбы? Булай жазылады. Жаным мына жерде булай жазылган мен integer бол, бирок барлыгы бүтүн сандар болуп кетет. Мисалы, ай, бүтүн деп кой, string жол менен кетип калат. 3 деп беретин болсам, Астана 12 градус болсун, Шымкент 23, мындай градус болсун, Алматы мындай градус болсун. Сол кезде мына жолда, мына жолда не болду? Типтері string болып кетті. Енді сіздер A-ны қайтадан бүйтіп өзгертесіздер, негізі қарап отырсаңдар, мынаны енгізсеңіздер де, мына былай шығарып беріп тұрды, 0 болса да былай өзгертіп беріп тұр. Өйткені list бұл қандай? List деген нәрсеміз бізде мәндер өзгеріп кете береді ол жерде. Егер де мына A дегенімізді айтайық. Бұрда қайта шығарады. A дегеніміз from array import array деп алып және а дегеніміз бізде ол бүтін сандар деп алатын болсақ array i деп алатын болсақ онда осы жағдайда тура осы қанды қалаларды берген кезде бұл қате береді. Мысалы 3 деп алайық. Астана және 12 дейтін болсақ Шымкент мынандай болсын, Алматы минус мынандай болсын. А, бірақ осылай шықты. Неге шықты? Өйткені бізде лист бойынша жұмыс істеп жатыр. Эрейді мынаған теңестірсек те былай болып жатыр. Хорошо. Кімге? Енді жарайды. Егер осылай берілгеннің өзінде кейін былай істесек те болады негізі. Мына жерде былай істегеннен кейін бірден мынау біздің енгізілетін санды әнің өзіне теңестіре салсақ болады. Сол кезде бүтін сандарға бірден айналдыра салсақ та болады. 3 Астана 12 12 Алматы 23. Міне string енді қараңыздар, мына жерде қате болды, себебі айна конвертация жасай алмайды дейді. Сол үшін осындай сияқты не болатын болса, мына жерде жұмыс істелуі қиын болып тұр. Яғни жеке-жеке берген, бұл қалай жіберген? Бірінші қаланың атауын берген, екінші астына температураны берген. Қала, температура, қала. Менің жағдайымда бір жолға келтіргім келген. Ол кезде осындай сияқты болатын болса, сіздер map функциясы арқылы integer A-ны келтіру керексіздер. Осылай істесеңіздер ғана қатесіз болады. Мысалы, 3 деп. Ақтау 12. Атырау 3. Ой, мердені бөлінбей қалды. 3 деп. Орал. Ақтау. Және атырау болсын. Міне, мына жерде мынау лист бойынша, мынау не бойынша. Міне осылай. Біз енгізіп алдық. Сөйттік те оны конвертациямен жасап тастадық. Не шығарды. Енді бізде осы есептердің шарттары бойынша шығарайық. Бізде максимум шығару, минимумдар шығару. Ол үшін біз температурамен жұмыс істейміз. Себебі бізге маңыздылығы температураның айырмашылығын көру. Сол үшін for in range
температураны жазатын болсақ, бұл бізде біздің жағдай А болады. Шетемді өшеріз деп шығарамыз. Мына жерде де егер мынау есеп бойынша былай істеп алсақ болады. Минимум дегеніміздікін тауып аламыз. Ол А нөлінші бойынша элемент. Сол сияқты максимум дегенімізді осыны енді өзгертеміз. Мен алдыңғы есептерді басқа басқашала алдым, өйткені басқа бір санды алдым. Менде былай өстіп сейік. Мына жерде if деймін. A nölümüz ne olsa maksimum dizilmiş olsa o bay olur. Maksimum ülkem olsa mx ki yani maksimum ki a nöl nölümüz aynıca olur ne nölümüz aynıca. Sol seyahatte if a i indeks boyunca kesinçe minimum olur mu olsa onda minimum menin her daim ya olur adı özgür olur adı. Özgür olur adı. Өзгеріп а иге. Және біз мына жерде бір нәрсені жаттау керек біз. Ол мына максимумның индексі, не де минимум индексі. Бұйтпай, минимум индексі және максимумның индексі дегенді жаттап алу керек. Енді біздің жағдайда барлығын 0 мен ала берейік, әзірше. Тең 0 деген. Мынау не деген сөз? Бұл индекстің орналасуы. Не үшін бұл қажет? Себебі бізге температурадан бөлек олардың қалаларды шығару керек. Сол үшін айдың тең не болады? Айдың өзіне мына жерде минимумның индексі тең айға. Так. Одан кейін барып бізде тағы бір не бар? If дейді. Айымыз жалпы 0-ден кіші қалалардың санын табу керек. 0-ден кіші. Осы жерде 0-ден кіші болу үшін бізде бастапқы мәнді көрсетіп қоямыз 0. Сөйтеміз үшін арттырып отырамыз 0-ге, 1-ге. Қанша сандар бар екенін арттырып отырамыз. Енді осы жерде print шығарамыз. Нені шығарамыз? Бізде ең суық қалан шығару керек. Ең суық қала деген сөз біз енді максимум тауып алғаннан кейін максимум индекс деген бар. Бұл S бойынша көрсетесіздік болады. Максимум I бойынша. Сөйтеміз осы жерде температурасында көрсететін болсақ, A максимумның индексін көрсетсек болады. Бұл бір жолға көрсетіп отыр. Қала және соның максимум температурасы. Сол сияқты print S индексі минимумның индексі, өйткені индекс бойынша жұмыс істеп жатырмыз ғой. Және а минимум температураның несі индексі бойынша. Так. Енді жалпы ең суық қала міне деп, так. Енді жалпы қалалар саны 0-ден төмен қалалар. Бұл жерде бізде S-ті. Болды, осымен шығады. Енді мен үлкендеу көбірек сан ала берейін. Мысалы, көбірек болғанда 6 сан алайын. Астана -23 болсын. Алматы 23 болсын. Семей мынандай болсын. Семей 2 градус, 3 градус болсын. Орал мынандай болсын. Там не болсын тағы да. Өскемен мынандай болсын. Петропавл Петропавл. Да, бұл да минус. 4 градус болсын. Әуе каналы үйдіру әзінті жүрдейді. 1, 2, 3, 4, 5. Әрі. Так, қай жерде кетті? Бізде мына жерде қателестік. Мына жерде бойынша print A шықты. Range. Міне мынау range деген нәрсе мына A деп қойып қойыппын, бұл жерде N деп жазылу керек еді. 6. Қостанайдан бастайық. Қостанай -1 болсын, -2 болсын, одан кейін Астана мынандай болсын, Көкшетау -5 болсын, одан кейін Өскемен, Семей -6 болсын. Алматы 3 градус болсын, одан кейін Тараз мысалы 10 градус болсын, міне осылай. Макс дейді, не қате шықты? 0-ден бастап минимумды жүрген кезде 24-ші линияда қате. Хорошо. Не шықпай жатыр? Айдан бастап айдың мәні. Так.
Printke kelgen kezde kate bolup tur mana jerde. S'tin mäni deydi. Maksimumning indeksi. Maksimum indeksi mäni. Ha. Maksimum indeks, minimum indeksi. Tak. Nerede bize kate bolup tur? Integer is not tak. Хорошо, пока. Мына жерде бит қоя тұрайық. Индекс табамыз. Спорш, анкуш. А, ой-ой, мен қателесіп қойдым. Мә, мен жерде S нөлі ғой деп мен өзгертіп тастап қойдым ғой. Түсіндім. Менің қателігім мына жерде болды. Мен жерде мен қалаларды S деп алдым ғой. Сөйттім де мен сол қалалардың мәндерге нерде негізі счетчик болу керек еді. Мына счетчик істеу керек еді. Сөйттім де S-тің өзін қалдыру керек еді. Мына жерге S талу керек еді. Міне енді дұрыс болды. Бәсе. То есть, мен әзірше алты қаланы өрек. Ал A деген қаламыз минус минус 3, B деген қаламыз минус 4 болсын, C деген қаламыз минус 6 болсын, D деген қаламыз 1 градус болсын, E деген қаламыз мынандай болсын, және X деген қаламыз мынандай болсын. Е? Міне осылардың ішінен E деген қала максимально, сосын 3 қала деген сөз. Енді оны кәдімгі қалалармен шығаратын болсақ, мына жерде де мен бағана A-ны температурасын X айға. Минимум айға. Бес қаланы алайық енді. Бес қала. Астана минус 23, Алматы 12, Орал минус 12, одан кейін Көкшетау минус 11, одан кейін Семей мысалы 1 градус болсын. Сонда қарап отырсаңыздар, Алматы жылы қала, ең жылы қала Алматы, ең суық қала минус 23. Жалпы нөлден төмен 3 қала бар дейді. Міне болды осылай. Талдау, питон шығару, өздеріңіз қарап шықсаңыздар болады. Жинақтау, бағалау. Негізі есепті мен қатты кеттім, келесіге қалдырайын. Осы жерге бір бөліп алайын. Жақсы.